Күн сайын теледидар тетігін қолға алатын көрермен нені іздейді? Бірі кино көрсе, бірі көңілді ән тыңдайды. Енді бірі салихалы сұхбатты тамашалайды. Осы орайда ТДК 42 телеарнасы ел игілігі үшін жемісті еңбек етуде. 1998 жылы құрылған телеарнаның бүгін міне 17 жылдық мерейтойы. Бүгінде 17 жылдық тарихы бар телеарна өңір жұртшылығына көгілдір экран арқылы қоғамның әлеуметтік-экономикалық өмірін жеткізуге белсенді жұмыс жасауда. Жұмыстан оралған жан алдымен арнаның жаңалықтарын көреді, ал телеарнада бұл сәтте жұмыс қыза түседі. ТДК 42 телеарнасы күн сайын ел өміріндегі, өңіріміздегі ең айтулы оқиғалардың бел ортасынан табылады. Қаламыздың бүгінгі тыныс-тіршілігін, ең маңызды оқиғаларды көзі қарақты көрерменге қаз қалпында жеткізеді. Шешілмеген сұрақтың түйінін ашып, айтылмаған сырларды саралайды. Осындай бағытта жұмыстанып, қазірде халық игілігіне қызмет атқарып келе жатырған аталмыш арна бүгінде әр отбасының күн сайын асыға күтетін телеарнасына айналды. Бүгінгі мерейтойға орай біз сіздерге телеарна қызметкерлерінің бір күндік жұмыс барысымен таныстырып, ыстық ықыластары мен құттықтау лебіздерін жолдаймыз. Әдеттегідей біздің жұмыс таңғы сағат 9:00-де телеарна директоры Трифонова Татьяна Ивановнаның қатысуымен өтетін жиналыстан басталады. Жиналыста кешегі күннің қорытындысы, бүгінгі күнге жоспар құрылады. Сіздердің көмек сұрап хабарласқан өтініштеріңіз біздің телеарнадан еш уақытта тыс қалған емес. Әлбетте, бұқаралық ақпарат құралдарында бас редакторының орны бөлек. Телеарнадағы ақпараттың кез келген бейнесүзіктің сапалы, дәйекті, дәл әрі ұтымды шығуы бас редакторға тікелей байланысты. Бізді ұжымшылдыққа шақырып, әркез көмек қол аямайтын сүйікті редакторымыз, арнадағы түсқаққан тілшіміз Дина Айдарқызы. Телеарна журналистерінің әр күні еңбекке толы. Ел өміріндегі, облыс, қала көлеміндегі жаңалықтарды ТДК 42 телеарнасының ақпарат бөлімі дер кезінде шапшаң жан-жақты таразылап беруге тырысады. Олар жоспарға бағынбайды, мезгілде таңдамайды. Біздің тілшілеріміз аптасына 7 күн, тәулігіне 24 сағат ең қызықты оқиғалар ортасында жұмыс істейді. Болған жайттерді бұраламай халық тілімен жеткізіп, ең соңғы, ең маңызды деген ақпараттар лебін боямасыз күн сайын тікелей эфирде көрсетеді. Олар Эльмира Рахмешева, Марина Горбук, Ақботы Болатқызы, Роман Капняев, Саид Пасар және Олег Великий. Ал осы тілшілердің алып келіп жазып берген өнімдерін әрі қарай өңдеп, монтаждап, халық назарына әдемі етіп жеткізетін. Сіздер күнде теледидар сыртынан олардың есімдерін ғана естейтін видео инженерлеріміз Рустам Джумашев және Александр Грабрев. Тікелей эфирдің жұмысы қашанда ауыр, дикторлардың да жауапкершілігі жеңіл емес. Әріптестерінің күн бойына жасаған іздеген еңбегін халыққа түсінікті әрі нақты жеткізу керек. Әр телеарнада жаңалықтар жүргізушісінің атқарар міндеті зор, арқалаған жүгі ауыр. Эфирде айтатын сөзі, тіпті интонацияның өзі кейде маңызды рөл атқарады. Сонымен қатар олар арнамыздың бет жүзі болып саналады. Бүгін біз жаңалық жаршысы болып жүрген тележүргізушілермен сіздерді жақынырақ таныстырмақпыз. Олар Нұргүл Жангелдіқызы және Ершат Жаскелеңұлы. Ал телеарна режиссерінің жұмысы кадр сыртында жүзеге асады. Асқан жауапкершілік пен жинақылықты талап ететін қызметтің жүгі ауыр. Біздің телеарнада режиссеріміз Андрей Николайұлы. Ол жүргізушілер мен операторлардың кем-кетігін сүйді. Олардың артық сөзі мен қимылына жол бермейді. Хабарларды рет-ретімен жүргізушілерге хабарлап отырады. Біздің дыбыс режиссеріміз Расул Султанов. Расул әркез дауыстың тазалығына жауапты. Біздің әріптестеріміз тек Орал қаласында емес, сонымен қатар Астана мен Ақтөбе қалаларында арнайы тілшілік пункттері бар. Айта кету керек. Біздің ТДК 42 телеарнасы Қазақстан Республикасы парламентіне тіркелген өңір бойынша жалғыз арна бол саналады. Телеарнада көрермендерінің көңілінен шығып жүрген бағдарламалар жетерлік. Мәселен, солардың бірі Ана тілім айбыным бағдарламасы. Бұл бағдарлама ана тілге деген құрмет, қазақ тілінің маңызы, ұлттық тіліміздің халық арасында жалпы насихатталуы аясында өрби түседі. Хабарлама жүргізушісі Жанат Көшкінбай. Ашық көкжиек бағдарламасы ТДК 42 телеарнасының бүгінде бірегей хабары. Оны монтаждап көрерменге ұсынатын Асылбек Абекенов.
Сондай ақ тікелей эфирде өтетін шындықпен бетпе-бет бағдарламасы. Жүргізушісі телеарнада өзіндік орны бар. Арнамыздың мақтанышы ақынымыз Жандос Хамза. Айтарым бар және біз болмасақ кім болмағатты жастардың қазақ тілінде өтетін интеллектуалды ток-шоуы. Бүгінгі таңда көрерменнің сүйікті бағдарламалары. Осы бағдарламаларда әркез негізгі титікке отыратын бағдарламалардың уақытылы сапалы өтуіне жауапты Антон мен Евгенийдің жұмысын атап айтпасқа болмас. Осы бағдарламаларда ток-шоуда үздіксіз түскен қоңырау сұрақтарына жауап беріп, телеарнаның бүткіл бағдарламасын өз мойнын артқан білікті маман Әсел Садырова. ТДК-42 телеарнасы бүгінде көрермендеріне ақпараттармен түрлі адамға ой салатын бағдарламалармен ерекшеленіп, жағымды жаңалықтар жаршысы болды. Арнаның таңертеңгілік жұмысы осылай қарбаласпен басталады. Қайырлы таң, сазды ақпаратты бағдарламасы жарты сағаттық бағдарлама. Телеарнаның әр таң сайын шымылдығын ашатын хабар мәнді, мазмұнды болу тиіс. Ал ұжым әр күнгі эфирге үлкен дайындықпен шығады. Көрермен күнделікті күйбең тіршілікті ұмытып, жаңа күнмен таңғы бағдарламадан қуат алуы қажет. Осыны ескерген шығармашылық ұжым бағдарламаға барын салады. Қайырлы таң бағдарламасында Бекзат Ахметқалиқызы мен Юлия Юмашева күн сайын көрермендерге таңғы жаттығу, түрлі пайдалы кеңестер жайында айтса, жүргізушілері Жадыра Жандарбекқызы мен Екатерина Сургачева өздерінің әдемі күлкісімен сюжеттерді халық назарына ұсынады. Ал осының бәрін Мержан Хажгереев қазақ қалпында көрерменге монтаждап жеткізуші болса, Олег Писаренко талантты фотограф, керемет оператор, өз ісінің нағыз шебері. Апта соңында әдеттегідей жеті күннің қорытындысы ретінде апта жаңалықтар легі көрсетіледі. Мұнда ең үздік деген сюжеттер іріктеліп, толықтырылып, арна тілшілері Жандос Хамза мен Айнур Дусумованың астарлы ақиқатымен көрермен көңіліне жол тартады. Оқиға орнына әдемі кадр алу, мәселенің ұңғыл шұңғылына қанығу операторлардың еңбегімен келетін дүние. Бір қарағанда оператор мамандығының еш қиындығы жоқ сияқты көрінуі мүмкін. Былайғы жұртта камераны қоста түсіре бер, оның не оқуы бар деп ойлау мүмкін, бірақ шын мәнінде олай емес. Кез келген бейне түсірілімнің сәтті шығуы оператордың шеберлігіне, көріністерді дұрыс таңдай білуіне байланысты. Ал біздің сүйкімді веб-дизайнеріміз Ольга. Ольга болса, арнаның сайтта жүктелуіне жауапты. Оның есімі жаңалықтарда, бағдарламаларда айтылмайды, бірақ олсыз жұмыс еш көрінбесе де. Сондай-ақ көлік жүргізушілері де оқиға орнына дер кезінде жетуге ықпал етеді. Ақпаратты уақытылы беруде бұл кісілердің де үлесі зор. Олар қаланың барлық қартысын жатқа біледі. Кәсібіміздің нәсіпті, саудаңыздың сәтті болуына, жоғалтқаныңызды жариялап, қажетіңізді қарастыруға ТДК-42 телеарнасының жарнама бөлімі себепші бола алады. Сіздің қалауыңыз бойынша жарнамалық бейнероликтер түсіріліп, арнайы репортаждар дайындалады. Жарнама бөлімінің арна үшін әрқашан маңызы орасан зор. Көрермен телеарнамызды көру арқылы өз бағасын береді. Көргісі келетін хабарын күтеді. Мінекей жаңалықтың жаршысына айналған тілші, ауыр техниканы иығына салып, талай бейнеге тіл бітірген оператор, кадрдың қиюын келістірген режиссер, монтажерлардың жұмысы осындай. Алдағы уақытта да әр саланы қамтитын телеарна ұжымы көрерменін сапалы бағдарламаларымен, жағымды жаңалықтарымен қуанта бермек. Ақпаратты дер кезінде жеткізу телеарна ұжымының бүгінде дәстүрге айналған ісі іспетті. Облыс, аудан, қала тұрғындарының бұл телеарнаға айтар алғыстары мен жеткізер тілектері көп. Әрдайым ТДК-42 телеарнасымен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, ТДК-42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Айырша Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Міне, біздің арнамыз кәмелет жастан өтіп 17 жасқа толып отыр. Бүгінде ТДК-42 телеарнасы республикалық деңгейде танылып үлгерді. Осы арнаға келіп өз қызметін бастаған талай журналист алып арналарда, баспаларда, ақпараттық агенттіктерде жұмыс істеп жүр. Бұл яғни ТДК-42 телеарнасының мектебінің мықты болғаны деп білеміз. Өздеріңізге мәлім, Астанада ТДК-42 телеарнасының филиалы жұмыс істейді. 2016 жылдың 15 тамызында Бибігүл Сағынғалиқызы екеуміз осы арнаның бөлімшесін ашқан едік. Ендігі бұл арнаның бөлімшесіне де 9 жыл толып отыр. Мен өз тарапымнан осы ТДК-42 телеарнасының негізін қалаушы Роза Хойдуллақызын, бас директорымыз Серік Ұрланұлын, арнаның басшысы Татьяна Ивановнаны, әрине барлық телеарнаның ұжымдарын айтулы мерекемен құттықтаймын.
Бүгінде Астанада филиалы Ағорда үкімет парламент жаңалықтарын назардан тыс қалдырып отырған жоқпыз. Болашақта біздің ардамыз республикалық деңгейде зор орын алып, өзінің абыройы одан да жоғарылайды деп білеміз. Құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасы 17 жылдың төңірегінде мінекей өздеріңізбен бірге. Осынау арна құрылғаннан бергі күндерде телеарнамыз халықтың мұңымен, қайғысымен бірге жоғын жоқтап, мұңын мұңдап, халықтың мүддесін қорғауға тырысты. Біз телеарна ұжымын өзімнің атымнан осынау келген мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Телеарна ұжымына алдағы күндер табыс, шығармашылық табыстар тілеймін. Мен осы қызметке тұрған мезеттен үйренгенім, көргенім көп болды. Күнделікті қызығы мен шыжығы мол жұмыста бірлескен ұжымның еңбегі зор. Бүгінгі күні толып отырған туған күнмен ТДК 42 телеарнасының ұжымын шын жүректен құттықтаймын. Алдағы уақытта халыққа жеткізер жағымды жаңалықтарымыз көп болғай. Билік бұтағындағыларды да, қалың бұқараны да жатсынбай, кез келген уақытта қай-қайсының болсының жанынан табылатын бір топ бар. Олар журналистер. Осы орайда менің сүйікті телеарнам ТДК 42 телеарнасы 17 жасқа толып отыр. 17 жыл аз уақыт емес. Алдағы уақытта да бұл ұжым талай асуларды бағындырарына мен сенімдімін. Құрметті әріптестер, мереке құтты болсын. Сәулелі сәттеріңіз, шуақты күндеріңіз толайым. Табыстарға жете беріңіздер. Енді барша өз әріптестерімді, барша көрермендерімізді шын жүректен еліміздегі маңдайалды телеарналардың бірі ТДК 42 телеарнасының 17 жылдығымен шын жүректен құттықтауым келеді. Оларға әрине творчестволық табыс, ең алдымен алдағы атқарар еңбектеріне толағай табыстар тілейміз. Көрермендерімізге айтарымыз, ТДК 42 телеарнасы әрдайымда сіздің телеарналарыңызда қосулы болсын. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Құрметті, сүйікті ТДК 42 ұжымы, сіздерді барлығыңызды бүгінгі телеарна күнімен құттықтаймын. Жұмыстарыңыз табысты болсын. Жалақыларыңыз депутаттардан кем болмасын. Семьяда түсініспеншілік болсын. Журналист маманы таңдадыңыз ба? Шындықты көрсетіңіз, ақиқатты жазыңыз, бағасын халық берсін. Денсаулықтар мықты болсын. Еліміз тыныш, майдан деген болмасын. ТДК 42 мың жыл жасасын. Аттарың осы телеарнаның тарихында үлкен әріппен жазылып қалсын. 5 жылдан бері ТДК 42 телеарнасының тұрақты көрерменімен әр арайлап атқан таңды бірге аттырып келемін. Қызықты сюжеттерімен, пайдалы кеңестерімен, халықтың көңілінен шығып үлгерген қайырлы таң ақпараттық сазды бағдарламасы үлкен ұжымдық еңбекті талап етеді. Ендеше күнделікті әр таңын бізбен бірге аттыратын көрермен ТДК 42 телеарнасының 17 жылдығы да сіздің демерім. Бұл атаулы күн баршамызға құтты болсын. 17 жылдан бері халықты ақпаратпен қамтамасыз етіп келе жатырған ТДК 42 телеарнасын ұжымын бүгінгі мерекесімен құттықтаймын. Бүгін ТДК 42 телеарнасын құрылған күні, яғни каналдың туған күні. Осы ұжымда жұмыс жасайтын жас, жігерлі топты шын жүректе құттықтай отырып, алда атқарылар жұмыстарына табыс, тек қана сәттілік тілеймін. Береке құтты болсын. Бас редактордың жұмысы тілшілердің мәтінін дайындап, оны эфирге шығарумен ғана шектелмейді. Мәтінді тексеруден бөлек бас редактор журналистің қауіпсіздігі үшін де, оның тапқан тақырыбының халыққа қолжетімді, қызықты болуы үшін де жауапты. Бүгінгі таңда осы 17 жылдың ішінде ТДК 42 телеарнасы халыққа өте қызықты бағдарламалармен, сюжеттермен, әділ, шындықты жазатын журналистермен өте халық үшін ыстық және халықтың пікірі біз үшін өте маңызды.